Атырау халқы да амал мерекесін атап өтіп жатыр. Бүгіннен басталған мейрам ұлыстың ұлы күніне ұласады. Қазір бізбен тікелей байланысқа қосылған тілшіміз Арыстанбек Кенже амал мерекесі қалай аталып өтіп жатқан туралы айтып беруге дайын. Арыстанбек, жаңа жасыңыз құтты болсын. Сөз тізгіні өзіңізде. Арыстанбек, сіз эфирдесіз. Директор. Кеш жарық мөлдір арма ағайын. Қырдағыл, ойдағыл мен араласып, күлімдесіп, көрісіп, мауқын басып деп, ұлы Абай жырлаған көктем де келіп жетті. Наурыз мейрамының басы көрісу күні. Бұл күнді кейде бұл мерекені амал мерекесі деп те айтайды. Амал мерекесі жалпы бұл халықтың қыстан аман есен шыққанына, бір-бірін аман көргеніне, көктемге аяқ басқанына қуанып, өзара табысып, өкпе реніш болса соны кешіретін күн болып саналады. Бүгін Махамбет атындағы Академиялық Қазақ Драма Театрының ұйымдастырған шарақ осынау бұл көктемге деген халықтың ыстық ықыласын, әз Наурызға арналған ынтызар сағыныштың көрінісіндей болды. Жалпы бүгіннен басталатын Наурыз мейрамы Атырау жерінде қандай шаралар жоспарланған, оны облыстық мәдениет тілдерді дамыту және архив ісі басқармасының басшысы Әбіл Жоламан мырзадан білейік. Наурыз мерекесін тойлау осы амал көрісу күнінен басталады. Және бұл қазақтың ұлы мерекесі әз Наурызға ұласады, 22 Наурызда. Жалпы біз оны облыс орталығында үлкен Исатай Махамбет алаңында үлкен театрландырылған көрініспен үлкен концерттік мерекелік шаралар өтеді. Сол жерде қазақтың ұлттық ойындар, салт-дәстүрлеріне негізделген шаралар. Мерекесі Атырау, Маңғыстау облыстарында тегістей, Батыс Қазақстан, Ақтөбе облыстарында ішінара сондай ақ бұл мерекені көршілес Ресейдің Астрахан, Саратов, Орынбор өлкесіндегі қазақтар, Қарақалпақстанның қазақтар көп қоныстанғатын өңірлерде тойлайды. Амал мерекесі тағы да құтты болсын ағайын. Мөлдір, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Рахмет, Арыстанбек. Бізбен Атыраудан тікелей байланыста болған әріптесім Арыстанбек Кенже болатын. Біз хабарымызды жалғастырамыз.